Тасбөгөт кенти Тасарык шагын ауданынын номер 13 үйдүн тургундары коркунуч менен өмүр сүрүп жатканын айтат. Көпчүлүк өжүрө сууга толган, шатыр абдан эскирген, сонун асеринен кабыргалар сыз тартып, балалар жии ауырып жатыр дейт. Тасбөгөттүк тургундардын базынасын тилшимиз Коз Көрпөш Жасар Аулу тыңдап айтты. Канча сүттүк, сонун өзүнө кайтып карайып, мына карайып атыр. Ошон бронх ауруу таптык аягында. Немелерин де азыр ауру ушундап келген деши. Сагдат Жанкулаева осы үйдің байырғы тұрғыны. Соңғы 5-6 жылдың көлемінде қос қабатты үйдің жағдайы тіпті нашарлап кеткенін айтады. Өжіреге жиналған судың кесірінен үйдің іші сыз тартқан. Көшейін десе жаңа үй алуға шама келмейді. Сатайын десе ескі үйді ешкімнің алғысы жоқ. Ісімізден іш шығады оның үстіне. Сыйықтың ісі. Бір қонағымыз келсе қысыламыз. Далаға шықсақ үй аламыз. Банкке өткізе алмаймыз. Алмайды, жоламайды. Ошым айтпаңдар деп бізге. Мадинцияға да алмайды. Ошым жоламаңдар деп бізге. Вообще оған да тұрмайды біздің үйіміз деген. Біз енді қайда барамыз? Тұрғындардың айтуынша, қос қабатты үй 1980 жылы пайдалануға берілген. Одан бері бірде бір рет жөндеу көрмеген. Жақында олар бірнеше бағалаушы компанияны шақырған. Алайда олар көп қабатты үй тұруға жарамды депті. Сендердің фундаменттерің мықты. Сіздер әлі отырасыздар деп атыр енді біз. Отчинчиктерге көрсеттік, 4-5 отчинчик келді, бірақ бізге фундаменттерің мықты дейді. Біздің фундаментіміз мықты болғанымен состояниеміз нашар. Қасымыздағы 6-шы дом, 7-ші үй, 14-ші үй, 3-ші үй, 5-ші үй тұрғындары кетіп атыр. Үй алып кетіп атқандар бар. Мен қазір ол кісілерден үй бер деп тұрған жоқпын. Маған үйдің өшіретіне қойым керек болып тұр үйді. Қазір мұнда 10-нан аса отбасы бар. Осында тіркеуде тұр деген аты болмаса, кейбірі туыс жағалап жүргенін айтады. Адамдар квартираға шығып кетіп, өздерінің үйлерін, есіктерін құптап кетіп атыр адамдар. Осырғанда бір квартирада 12 адам болса, 6 үй мысалға тұрады қазір. Өткені жаңағыдай масадан жата алмайды. Иіс үйдің үстінен адамның сиырсының иісі шығады. Қашан жүгіреміз? Көбіс квартирада кетіп қалған, қолда возможности бар. Біз қайда барамыз енді? Банкке өтпейді. Балдар деген аллергия болып, вообще доктордан доктор шын айтқанда. Жалпы қазір қала бойынша 40-қа жуық көп қабатты үй апатты жағдайда деп танылған. Соның 24-і Тасбөгет кентінде. Тұрғын үйді апатты деп тану үшін бағалаушы компаниялар арнайы қорытынды шығаруы қажет. Содан соң ғана көпшілік тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес баспана кезегіне алынады. Бүгінде осы санат бойынша 531 отбасы баспана кезегінде тұр. 531 адам ішінен сол 135 адамға биыл жылдың соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Және апаттық деп танылған үйдің тұрғындарына жаңа пәтер берілгеннен кейін ескі үйлерін бұзу кезең-кезеңмен жүргізілетін болады. Меншік иелері бірігіп үйді апаттық тану үшін аккредитталған сарапшыға өтініш береді. Егер аккредиттелген аттестациясы бар сарапшы жалғыз тұрғын үйін апатты жағдайда деп қорытынды берген жағдайда қорытындыны қоса өткізіп өтініш бере алады. Ал Тасбөгет кентіндегі нөмірі 13 үйдің тұрғындары тұрғын үйді апатты деп танып баспана кезегіне тұруды қалайды. Өйткені күн өткен сайын көпқабатты үй тозып бара жатқанын жеткізді. Айта кетейік, баспанасы апатты жағдайда деп танылған азаматтардың меншігінде соңғы 5 жылда жалғыз тұрғын үй болса ғана баспана кезегіне алынады дейді мамандар. Қозы көрпе Жасар Аулы, Рамазан Сүпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.